Бәріңізге гав гав! Сіздермен Хот-дог. Бүгін біз Билайнның шексіз тарифін қарастырамыз. Ал бастайық. Рау. Ерекше шолу. Бүгін мен шексіз тарифін 4G Wi-Fi роутерге қалай қосатынын көрсетемін. Үнемдегіңіз келсе, осы тарифті бірден екі құрылғыда қолданыңыз. Роутер мен смартфонда. Ол үшін мына жерді басыңыз. Бірінші қадам. Сим-картаны роутерге саламыз, қосамыз. Екінші қадам. Енді сим-картаны тіркейміз. Wi-Fi-ға қосылып, өзіңізге ыңғайлы құрылғыдан email.beeline.kz сайтына кірейік. Телефоннан кіреміз, толтырамыз. Міне, дайын. Үшінші қадам. Смартфон немесе ноутбукты Wi-Fi роутер желісіне қосамыз. Браузерде m.home деп жазамыз. Құпия сөз админ. Пәрмен және SMS бөлімінде тарифті қосатын *909*5 тор пәрменін тереміз. Кереметтер! Шексіз тарифіне қоса мынанша кереметтер береді. Медиатекаға жазылуы, телехикаялар, фильмдер және ТВ 360 қазақ және орыс тіліндегі ең үздік арналар мен фильмдер. Смартфон, планшет немесе компьютерге BTV қосымшасын жүктеп, шексіз тарифіне қосылған нөмірмен тіркелу керек. Тегін ТВ 360 топтамасын таңдаңыз. Сүйікті тағамыңызды ыдысқа салыңыз да, жайғасып алып, рахаттаныңыз. О, Хатико! Ау! Шексіз тарифін қолымызды, ау, көтеріп қолдайық. Ау! Билайн, жарқын жақта өмір сүр.